Қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге мен Нұрия өте дәмді керемет рецепттердің бірі сырникидің рецептін ұсынатын боламын. Қалай жасалуын толықтай видеоның соңына дейін қарасаңыздар болады. Өте дәмді керемет рецепттердің бірі. Және де достар, менің арнама тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, қасындағы қоңырау батырмасын басып қоюды ұмытпаңыздар. Сонда менің видеоларымды алғашқылардың бірі болып көретін боласыздар. Ал ендеше бастаймыз. Бізге алдымен творог қажет. Сүзбе таңдаған кезде ең бастысы құрғақ болғаны дұрыс. Неғұрлым құрғақ, осылай шашырап тұратын сүзбені таңдасаңыздар, біздің сырникиларымыз дұрыс шығады. Ал егер де сулы болса, біздің сырникиларымыз дұрыс шықпайды. Маңыздысы осы жерде. Енді үстіне қантымызды саламыз, содан соң үстіне жұмыртқаны салып, блендердің көмегімен жақсылап езгілеп аламыз. Блендермен езбеген жағдайда біздің сүзбелеріміз бір-бірімен бірікпейтін болады. Сондықтан міндетті түрде блендермен езіп аламыз. Мінекей біздің массамыз дайын болды. Енді осы массамыздың үстіне манный крупамызды саламыз. Құрамын толықтай описание бөліміне қалдырамын, сол жақтан қарасаңыздар болады. Енді барлығын жақсылап міндетті түрде бір келкі болғанша жақсылап араластырып аламыз. Мінекей біздің массамыз дайын болды. Енді құрғақ тақтайымызға алдымен ұнымызды сеуіп аламыз. Содан соң қолымызға да кішкене ұнды жағып аламыз. Бір қасықтан ала отырып, жаңағы массамызды алдымен жаңағы ұнға аунатып, доп-домалақ қылып алатын боламыз. Жасалуы өте оңай. Үнемі осы рецептпен жасаймын. Сіздерге де ұнайды деген сенімдемін. Барлығын асықпай бір келкі қылып, домалақ қылып аламыз. Менде осымен 10-12 дана шықты. Алдымен ұнға аунатып аламыз, содан кейін қолымызбен домалақтап шығамыз. Мінекей достар, барлығын осылай доп-домалақ қылып аламыз. Енді жаңағы құрғақ тақтайдың үстіне тағы да кішкене ұнымызды себеміз. Жаңағы домалақ болып алынған сүзбелерімізді алдымен осылай қолымызбен басып аламыз. Содан соң арнайы осындай құралмен немесе стаканмен алып, осылай домалатып аламыз. Сол кезде біздің сырникиларымыз теп-тегіс әдемі болып шығатын болады. Мінекей тағы да қайталап көрсетейін. Алдымен ұнға аунатып, кішкене екі шетінен басамыз және жаңағы құралдың көмегімен осылай айналдырып аламыз. Қиын болып көрінгенмен жасалуы өте оңай. Мінекей осылай барлығын дайындап аламыз. Дәл осылай морозильникке салып сақтасаңыздар да болады. Кез келген уақытта жасай беретін боласыздар. Және де қызып тұрған табамызға алдымен кішкене сары майды, содан соң сұйық майымызды құйып аламыз. Майымыз қызғаннан кейін үстіне жаңағы дайын болған сырникиларымызды салып, қызарғанша қуырып алатын боламыз. Достар, менің каналымда түрлі рецепттер бар, алдағы уақытта да болады. Міндетті түрде каналыма тіркелмеген болсаңыздар тіркеліп, қасындағы қоңырау батырмасын басып қоюды ұмытпаңыздар. Және қазақша контентті қолдап, лайк басып, өз пікірлеріңізді қалдырсаңыздар болады. Арғы беті қызарғаннан кейін келесі бетіне аударып, тағы да қуырып алатын боламыз. Бұл керемет рецепттердің бірі. Осы рецептпен үнемі жасаймын. Міндетті түрде сіздер де жасап көріңіздер, сіздерге ұнайды деген сенімдемін. Барлығын келесі бетіне аударып болғаннан кейін бетін жауып, 1-2-3 минуттай бұқтырып аламыз. Сол кезде біздің сырникиларымыздың арасы толықтай пісіп шығатын болады. Мінекей достар, біздің сырникиларымыз дайын болды. Жасалуы өте оңай және жылдам жасалады. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер, сіздерге ұнайды деген сенімдемін. Видеоны толықтай қарағандарыңызға рахмет. Сіздермен бірге болған Нұрия Амангелді. Келесі видеоларда жолыққанша қош сау болыңыздар. Назарларыңызға үлкен рахмет.